Алдағы жексенбіде елордада бұрын соңды болмаған шара өтпек. Ол сонау Құрама Штаттарда кеңінен мерекеленіп, шетелге тарала бастаған Color Run қазақшалағанда жарқын жарыс марафоны. Мұхит асып жеткен мереке бұған дейін Алматы мен Қарағандыда өтті, енді Астанаға да жетті. Бірақ тың мерекенің мағынасын біз әзірге білмейміз. Кәусар Айыпберген қызы астаналықтардың не атап өтейін деп жүргенін білуге тырысты. Color Run марафоны Құрама Штаттарда небәрі 2 жыл бұрын пайда болса да, бүгінде ол әлемнің 130 қаласында жиі өткізіліп келеді екен. Енді олардың қатарына Қазақстан да қосылмақ. Ал мерекенің басты атрибуттарының бірі ол арнайы Үндістаннан әкелінген холи деп аталған мынадай бояу. Оның көмегімен марафон қатысушылардың есінде де, үстінде де көпке дейін сақталатыны сөзсіз. 3 күннен кейін мұндай бояу тонналап әкелініп, сол жағалауды сан түске бояйды. 2,5 шақырымдық марафон дәл мына алаңнан басталып, осы жерде мәре сызығы кесілмек. Ал мұхитасы бұл мерекенің бізге жетуіне елімізде 3 жыл бойы ағаш отырғыз кейзет атауымен еңбек етіп жүрген үкіметтік емес ұйым мұрындық болған. Кроссымыз ерекше. Баяу да жүруге болады. Біздің волонтерларымыз келген кісілерге арнай краска шашады. Ол краска қауіпті емес, оны жеуге де болады. Сол осы жерде сонда бізде кросс өтеді, концерт болады, флешмоб жасаймыз. Түрлі флешмобтар арқылы небәрі ондаған еріктіден құралған бұл топ Астана мен Алматыда 3000-ға жуық ағаш отырғызып үлгерген екен. Алдағы марафоннан жиналған қаражат елордада жасыл желектің көбеюіне жұмсалады. Ал мынау Алматыда өткен Color Run марафонынан көрініс. Ол үлкенді күшілі жүздеген жастың басын қосып, Қазақстанда тағы бір мерекенің негізін салды. Енді оның Астананы да түрлендіретін кезі келді. Марафонға қатысуға қазірдің өзінде 1000-ға жуық адам ниет білдірген екен. Оларға қойылатын жалғыз талап, алдағы жексенбіде таңғы сағат 10-да ақ түсті киіммен Думан ойын-сауық орталығының жанындағы алаңнан табылу. Қосарайып берген қызы Виктор Жегерес, 7-ші арна.